Әрі қара жалғастырамыз. Жергілікті билік басшылары Қостанай аулаларындағы балалар және спорт алаңдарының жағдайын тексере бастады. Футбол қақпасы үстіне құлап, 16 жасар мектеп оқушысы қаза тапқан қайғылы оқиғадан кейін қала бойынша құрылымдарды бекіту жұмысы басталды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Апта басынан бері Қостанайдың көптеген ауылларында осындай жайттарды жиі көруге болады. Футбол қақпасы үстіне құлаған 16 жасар мектеп оқушысының қазасынан кейін жергілікті билік басшылары құрылымдардың тексерумен айналыса бастады. Көптеген балалар алаңдарына қазір 30 жылдан асқан. Алайда қала басшылығы осы уақыт ішінде оларға алғаш рет назар аударып отыр. Оларды бекіту бойынша кең кешенді жұмыстарды жүргізе бастады. Оның үстіне жұмыстар аз мерзімді, апта соңына дейін бәрін бітіруге уәде берді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде. Өткізіліп жатырған жұмыстар жайлы пікір беруден бас тартты. Бірақ апта соңында жұмыс жүргізілген жерлер жайлы айтып береміз деп хабарлады. Сонымен қатар қала тұрғындары осыған дейін жергілікті шенеуніктерге ұзақ уақыттан бері құрылымдарды бекіту бойынша ұсыныс білдіргендерін айтады. Бірақ одан ешқандай нәтиже болмаған. Мүмкін емес, ауламен бір нәрсе істеу керек. Мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына 2018 жылы өтініш жаздым. Ал олар біз ештеңе істей алмаймыз деп жауап берді. Қай жерге барсаң да осындай жауап алып жатамыз, дейді қала тұрғыны Виктор Тригубов. Виктор Тригубовтың айтуынша, олардың алаңдары өткен 100 жылдықта салынғандардың бірі. Ал осыдан соң билік қарауынсыз қалған. Ал Әл-Фараби көшесіндегі үйлердің бірінің тұрғыны өз үйінің жанындағы құрылымдарды бекітуін күтпеуді шешкен. Сол себепті ол баласымен бірге көрші аулада серуендейді. Оның айтуынша, ол жерде құрылым қауіпсіз, себебі алаңда жақын уақытта ғана салған. Мен осы маңдағы барлық алаңқайларды араладым. Осы ең сәттісі шығар. Балалар көп, кішкентайлар да, жасөспірімдер де бар. Балалар футбол ойнайды, балалармен айналысатын бапкер бар. Кішкентай балалар төбешіктен сырғанайды. Кішкентай, ол өте жақсы, бізге өте ұнайды, дейді қала тұрғыны. Қаланың кейбір тұрғындарының айтуынша, балаларды енді олар тек өздері жұмыстан келген кезде кешке қарай ғана серуендеуге жіберуге тырысады. Осылайша олар жағдайды бақылап, күтпеген қауіпсіздіктен аман алып қалатындығына сенімді. Арам пиғылмен жасалған аса ауыр қылмыс үшін Қостанай облысының тұрғынына үкім шығарылды. 46 жасар Жанболат Жақия қарақшылық шабуыл және адам өлтірді деп айыпталып еді. Бір бап бойынша айыпталушы ақталса, екіншісі үшін 15 жылға бас бостандығынан айырылды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 2018 жылдың 90 айында Әулекөл ауданының тұрғыны Жанболат Жақия арқалықтан келген танысы Бауыржан Досмағанбетовке көлік сатып алуға көмектесуге келген. Бірнеше күн телефонмен сөйлескен соң майдандасы Жанболатқа келген. Өзімен бірге ода 2 миллион теңге болған. Жақия болса, айыптау нұсқасы бойынша Бауыржанды ауданның түрлі кафелеріне алып барып, ішімдікпен сыра алып беріп отырған. Бірақ өзі ішімдік ішпеген екен. Айыптау нұсқасына сәйкес 46 жасар ер адам қонаққа қарақшылық шабуыл жасауды шешкен. Оны өзі тұрып жатырған Тимофей фауын алып барып өлтіру мақсатында шабуыл жасаған. Жасалған қарақшылық шабуылында Досмағанбетовке әлі көлемде қаржы сомасы бар екендігін біле отыра, ол оның денесін қолымен алып, саны арқылы асфальтқа басымен құлатқан. Досмағанбетов көтерілген соң Жақия оны тағы құшақтап алып, өзі арқылы құлатқан. Осы кезде Досмағанбетов басымен асфальтқа ұрылған, дейді мемлекеттік айыптаушы Әсет Испанов. Жақия Досмағанбетовті осыдан кейінге аяғымен бірнеше рет басынан тепкен екен. Алған жарақаттардан жапа шегуші оқиға орнында қаза тапты. Жапа шегушіні соққының астына алғаннан соң мемлекеттік айыптаушының айтуынша, өзінің ладасының артына денесін салып алып, Қостанай бағытына жүрген. Қылмыс іздерін жасыру мақсатында Қостанай ауданының Айжанка ауылынан 1-2 шақырым өтіп, жол шетінде тоқтап, автокөлік жүксалғышынан Досмағанбетов денесін жол шетіне лақтырып тастап, оқиға орнынан кетіп қалған, дейді мемлекеттік айыптаушы Әсет Испанов. Жақия айыптау нұсқасының айтуынша, Досмағанбетов автокөлік және ұялы телефондар аламын деп дайындап қойған 2 миллион теңгені алып кеткен. Прокурор оған жаза ретінде 15 жыл бас бостандығынан айыруын сұрады. Айыпталушы үрдіс барысында кінәсін бөліктей мойындады және оны өлтіріп, ұрлау мақсаты болмағанын айтады. Мас болған қонақ оны балағаттап, бірінші шабуыл жасап, төбелесіп қылғындырғанын айтты. Бірақ прокурор ұсталған соң Жақия телесінде дене жарақаттары болмағанын еске салады. Соңғы сөзінде айыпталушы тағы да Досмағанбетовті өлтіргісі келмегенін айтты. Сот Жақия Жанболатты Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 132 бабы 2 бөлімі бойынша қарастырылған қылмыстық істе кінәлі деп тапты. Және Жақия Жанболатты 99 баптың 8 бөлімі бойынша қылмыстық істе кінәлі деп, оны 15 жыл бас бостандығынан айырсын, дейді судья Жанар Тілеубаева. Яғни сот Жанболат Жақия қарақшылық шабуыл жасамаған есепке алды, бірақ ол адамды арам пиғылмен өлтірген. 15 жыл мерзімін ол қауіпсіздігі максималды жоғары колонияда өтейді. Мемлекет табысына оның Лада Приорасы да тәркіленді. Осы көлік арқылы ол Досмағанбетовті тасыған. Сол себепті қылмыс құралы деп танылды. Қаза тапқан адам отбасына ол 2 миллион материалдық шығын және дәл осыншама моральдық залал қайтару керек. Үкімге 15 күн ішінде шағым білдіруге болады.
Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандық пен жүздескенше, қош сау болыңыздар.